мышық татамыз. Мышық атқан адам анықталғанын Жалал-Абад облыстық ішкі істер басқармалығының баспасөз қызметі білдірді. Маалымат тарқаған соң Жалал-Абад облыстық ішкі істер башқармалығының қызметкерлері да териштіріп, видеодағы атуылдың өздігі анықталып, ішкі істер башқармалығына алынып келінді. Мұндан бір ай мұрда, 5-ші октябрь күні саат 12:00 шамасында Жалал-Абад шаһарының Миңөрік көшесінің тұрғыны 1983 жылы туылған Қуатбеков Ильяс үйінің алдындағы қорғаусында өзінің бір жылдық мышығын мойнына тростон жасалған сыйрытмақ салып байлап алып, жануарларға өзгеше ырайымсыздық мамиле жасап, тер мылтығы менен Эки жолу атып өлтүргөн. Аталган окуя Вечерний Бишкек интернет сайтына жарыяланып, Ильяс Кубатбековдун жаныбарларга ырайымсыз мамилеси тууралуу коомчулуктун чоң талкуусуна алынган соң, Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынын кылмыштарды каттоо китепчесине жаныбарларга ырайымсыз мамиле жасоо фактысы менен катталып, тергөө иштери жүргүзүлө баштады. Мына, өлдү мышык.